ең үлкен қан қасіретіміз денем осы мәс қаптың барлығын жой жібергені адам деген мына пендеме құдай сөйлеспейді. Оны тек қана Мұхаммед пайғамбарымен сөйлескен пайғамбарлықпен енді пайғамбарлық келмейді, енді адаммен сөйлеспейді дейді. Бірақ пайғамбарлықтан елшілік деген жоғары тұр ғой. Соны неге түсінбейді? Елшілік қасиет пайғамбарлықтан жоғары тұр. Пайғамбарлықты Алла Тағала оны сыйға береді. Елшілікті еңбегімен адам табады мінекей. Қосшылығыңмен, еңбегіңмен, қарсылықтың жойыменен адам елшілікке жетеді. Ал пайғамбарлықты сен болсаң да, болмасаң да, Мұхаммед пайғамбарлығын, пайғамбарлық қасиетін Алла Тағала өз үкім қып бұйырған, соны орындады. Ол Мұхаммед пайғамбарымыздың еңбегіне жатпайды. Мұхаммед пайғамбарының еңбегі бүкіл әлемдегі барлық елшілікті де меңгеріп, соны жалғастыра бергенді. Сондықтан оны Алладан басқа тәңір жоқ, Мұхаммед оны елші деп атаймыз. Міне осы жағын біз халыққа түсіндіруіміз керек. Пайғамбар болып, Мұхаммед пайғамбарын қазаққа пайғамбар болып келген жоқ. Біз пайғамбарымыз деп атаймыз ғой. Бірақ қазақ халқының пайғамбары қазақ деген бабамыз бар. Қазақ халқының пайғамбарлары бірінен соң бір келіп отырған міне. Ол біздің дінімізде Мұхаммед пайғамбар ортақ пайғамбар ма? Мұхаммед пайғамбар ортақ елші пайғамбар емес. Мұхаммед пайғамбар араб еліне ғана пайғамбар. Басқа неге Мұхаммед пайғамбар сол Құранды түсірумен ғана пайғамбар. Біз мінекей Мұхаммед пайғамбар деп түсінеміз. Біз намаз оқығанда, Құран бағыштағанда арабша бағыштаймыз. Сондықтан біз араб тілін осылай сөйлегеннен кейін біз пайғамбарымыз деп айтамыз. Ал болмаса қалған барлық істерде тек намазда ғана Мұхаммед пайғамбарда, қалған барлық істерде Мұхаммед пайғамбар емес, Мұхаммед елші болады. Неге?